Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Snowing and bushels of fun. Now the jingle hop. Ей, ассалаумағалейкум, достар, мен Бека, достар. Ең бірінші сіздердің барлықтарыңыздың жап жаңа жылдарыңызбен 2022 жылы кіріп келді. Иә, әрине, мен бүгін қазір жаңа жыл жайлы видео түсіріп отырмын. Қазір мінекей картада жаңадан создать етілген жаңа жылдық заттарды былай-былай көретін боламыз. Так, ендеше қазір біз кәдімгі Дед Мороз отырмын, оны іште. Дед Мороз скинім жоқ, оны бірақ алайын десең. Олардың бәрін неғып күтесіп тұр, бірдеңке болып тұр ау деймін. Мен бұл жаққа бірінші рет келуім, білмеймін не болып, не істеп жатқанын, не тірлік болып жатыр. Так, шыршаны кіре алмайды екенбіз, мінекей 2022 жылы. Мына жерде не бар? Бірдеңке, бірдеңке деп шығады, короче. Дед Мороз барлық облыстарға сыйлығын беріп жатыр, анау мынау деп. Содан көріп келіп тұрмын. Бүгін тем более сіздердің барлықтарыңыз көптен күткен болуларыңыз мүмкін. Бұл жаңа жыл 2022 жылы. Так, үште не бар, үстін түсінбедім. Так, у вас нет. Бля, короче, түсінбедім результат. Короче, достар, барлықтарыңызды 2022 жылы мен құттықтаймын. Мына жерде не жатқандығым түсініксіз. Пока что кіріп көреміз. Кеттік, охота. Далее. Иә, бірақ көп мұсылман дінге кіргендер жаңа жылды тойламайды. Жаңа жыл бізде Наурыз деп аталынған мұсылман дінінде, мұсылмандарда. Бірақ жаңа жыл кәпірлердікі дейді, бірақ жаңа жылды былай ішімдіксіз өтсе ол былай діни мұсылмандыққа саналады десек те болады. Айта берсек, былай қарасақ көп. Не істейміз, бірақ түсініксіз, короче. Және де әдеттесі. Жүз. Не істейміз, ұрып жатырмын, ұрып жатырмын біреулерді. Ойбай. Өле ма не? Короче, түсінбедім. Түсінігі барлар түсірген де шығар. Мен түсінбедім, короче. Шығатын шайқай мынау. Әдемі істеп қойды, бірақ енді келіп тұрмын. Бірақ вроде нормальный. Я солай дейді көбісі мұсылмандарды, мен әңгімеден тайып кетіп отырмын. Жаңа жыл Наурызда деп. Негізі жаңа жыл былай өзіміздің календар ауысуы біздің 31 декабрьдан 1 январь аралығында 12-де. Барлығы жаңа жылды асыға күтеді. Салют, палют, порқ, сорқ бәрін атады ол. Танысаң бе, бізде де ататындар бар ол көшеде. Өзім де атып көрген, бірақ мынау айтқан мен тойлаймын жаңа жылды, бірақ білмеймін басқалардың ойы қандай екен. Мен тойлаймын былай көшеге шығып балдармен мынау мынау деген секілді. Сондықтан жаңа жылда барлықтарыңызға жаңа табыс, жаңа бақыт, естеріңіз көп болсын деп па, миыңызге миыңыз қосыла берсін деп, короче. Барлықтарына тілеймін, бақытты болсын, ата-анасы аман сау болсын. Тағы не дейміз, сөзге кедейміз деп отырайын мен, короче. Әңгімеге жоқпын, шыны керек. Өзің жастастарың, мына достарың алдында кәдімгідей сөйлейсің да, бірақ ашық адам емеспін да, сәл тұйықтаумын да мен да, солай тұйықпын да. Қазір менің машинам қайда екенін білмеймін, барлық машиналар өшіп кеткен походу. Машиналардың бәрі өшіп кетті, короче. Достар, видео осымен соңына жақындап келе жатыр. Барлықтарыңызды тағы да жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Ендеше аман сау болыңыздар, амандықта жүздескенше.